Қайырлы күн баршаңызға. Бүгін сен осындай себет нандан дейтін боламыз. Видеоны соңына дейін көріңіздер. Қамырымызды домалақ жайып алатын боламыз. Өте қалың емес, өте жұқа емес, орташа қылып жаятын боламыз. Қазанның сыртын осындай фольгамен орап қойдым. Енді осылай домалақ жайған қамырымызды үстінен осылай өлшеп көретін боламыз. Мінекей тура келіп тұр. Біздің қамырымыз келгеннен кейін осылайынан тура орта жағынан кесемен өлшеп алатын боламыз. Ортасына кесемізді қойып, кремнің насаткасымен домалақ кесіп шығатын боламыз. Егер де сіздерде кремнің насаткасы болмаса, қақпақпен де кессеңіздер болады. Алдағы видеода мен сіздерге сәукеленің видеосын көрсеткен болатынмын. Егер де сіздерде сол жерде ролик болмайтын болса, осылайынан насаткамен домалақ кесіп жасасаңыздар да болады. Қамырымызды абайлап алып, осы формамыздың үстіне қоятын боламыз. Жұмыртқаның сарысын бетіне жағып, духовкаға пісіретін боламыз. 180 градуста 25-30 минут. Қамырды кесіп алып, осылай үшке бөліп, видеода көрсетілгендей соғатын боламыз. Осылай үш жерінен жалғап. Қамырымызды осылайынан өріп шығатын боламыз. Мінекей өріп қойдық. Енді осымен өлшеп көретін боламыз. Біздің сәл осылай асып тұру керек, видеода көрсетілгендей. Енді бетіне жұмыртқаның сарысын жағып, бетіне конжут себетін боламыз. Енді ручкасын жасайтын боламыз. Осылай үш қамырымызды шаш өргенде өретін боламыз. Бізде осы жолы қысқалау болады. Өріп болғаннан кейін қазанымызға қоятын боламыз. Міне бірдей болу керек. Бетіне сарысын жағып, жұмыртқаның конжут сеуіп, 180 градуста 25-30 минут пісіретін боламыз. Барлығы пісті. Пісқаннан кейін 1-2 сағат суытып алатын боламыз. Әбден суығаннан кейін барып жинайтын боламыз. Бізге зубочистка қажет болады. Мінекей енді қоямыз да, осылайынан 2 немесе 3 жерден зубочистканы кіргізіп қоятын боламыз. Видеода барлығы түсінікті деп ойлаймын. Осылайынан ручкамызға 2 немесе 3 зубочистка салып, осылайынан қойып қоямыз. Себет нанымыз дайын болды. Енді ішіне бауырсағымыз толтырып, дастарханға қойсақ өте әдемі көрінеді. Видеоның соңына дейін көрген болсаңыздар, каналыма тіркеліп, лайк басып, комментарий жазуды ұмытпаңыздар. Алдағы уақытта көптеген видео болады. Астарыңыз дәмді болсын. Сіздермен болған Балжан.